Жаңалықтар қызметі өз жұмысын жалғастырады. Тізгінде Дастан Мүрсәлім. Мемлекет басшысы қауіпсіздік кеңесінің отырысын өткізді. Жиында Қасым-Жомарт Тоқаев халықты қолжетімді әрі сапалы азық-түлікпен қамтамасыз ету мәселесін негізгі басымдық ретінде атап өтті. Тауар өндіру мен сатудың барлық сатысында баға белгілеудің ашық болуы, өнімсіз делдалдармен күрес жүргізудің маңызды екенін айтылды. Аграрлық ғылымды жаңғыртуға да басымдық беріледі. Сондай-ақ ауыл шаруашылығы техникасының паркін жаңарту, меншікті тұқым қорын құру үшін жаңа тәсілдер қажет. Президент субсидиялау агроөнеркәсіп кешеніндегі өнімділікті арттыруға ықпал етуге тиіс деді. Қаржыны бөлу кезінде өңірлік ерекшеліктерді егіс алқаптарының көлемін және ауыл шаруашылығы дақылдарын таңдауды ескерген жөн. Өндіріске инфрақұрылым тұрғысынан қолдау көрсету де тапсырылды. Бұл ретте құқық қорғау органдарына ауыл шаруашылығы мақсатына арналған субсидиялар мен жерлерді бөлу кезінде сыбайлас жемқорлыққа қарсы күресті жалғастыру міндеттелді. Спорт саласын реформа күтіп тұр. Мемлекет бюджетінен қаржыландырылатын федерациялардың қызметіне ревизия жасалады. Легионерлерге ек арта бермей, жерлестерімізге жол ашу қажет. Тиісті министрлік спортты дамытудың мүлде жаңа жолдарын ұсынуы тиіс. Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев осылай деді. Президент бүгін Ақордада Азия ойындарының жүлдегерлерін қабылдап марапаттады. Сонымен Қытайда өткен додадан қандай қорытынды шығару керек? Парижден не күтеміз? Қорған Қонысбайұлы сөз алады. Әдетте жоғары лауазымды тұлғалар мен бизнес санаттағы көліктер келетін Ақордада бүгін ерекше қонақтар. Мына 3 автобус резиденцияға спортшылар да келді. Мемлекет басшысы 19-шы жазғы Азия ойындарының жүлдегерлерін қабылдады. Қытайда өткен байрақты бәсекеде біздің құрама жалпы командалық есепте 11-ші орынға тұрақтады. Мемлекет басшысы нәтиже бұдан да жақсы болу керек еді деді. Мұнысы бекер емес, себебі қазақтың спорттағы әлеуеті қашан да жоғары болатын. Каждый из вас достиг высоких результатов благодаря упорному труду. Қажырлы еңбек пен жеңіске деген мұқалмас ерік жігердің арқасында әрқайсыңыз жоғары нәтижеге қол жеткіздіңіздер. Алайда еліміздің жалпы көрсеткіші өткен олимпиада мен Азияда ойындарынан да өте жақсы болу мүмкін еді. Мұны ашық айтуымыз керек. Бокс, ауыр атлетика, еркін және грек-рим күресі дәстүрлі түрде ел құрамасының қоржынына жүлде салып, айтарлықтай үлес қосатын. Жеңіл атлетика, спорттың командалық түрлері жанкүйерлерімізді көбірек қуанышқа бөлейтін. Барлық спорт түрі бойынша кеткен қателіктерді түзету үшін ауқымды жұмыс атқару қажет. Сонымен Қытайдан 80 медаль әкелдік. Оны алтын, 22-сі күміс, 48-і қола. Атлеттеріміз нысана көздеу, еске кесу, веложарыс, джиу-джитсудан үздік шықты. Ал каратэден жалпы командалық есепте бірінші орын алдық. Азиядағы аттанған 8 саңлақтың бәрі жеңіс тұғырынан көрінді. Тіпті каратэнің отаны саналатын Жапония ең мықты деген Қытайдан оздық. Енді бұл өзіміздің тарихи сатымыз. Бірінші рет осы біз Азия ойындарына барып, 8 спортшы апарып, 6 спортшымыз финалға шыққан. Соның үстіне 3 алтын, 3 күміс, 2 қола медаль жеңіп аламыз. Артымызда алған Жапон мемлекеті тек қана сол 3 алтын олар ката бағдарламасында алған. Үкіметтен тек қана бір қола медальға олар қол жеткізген. Жапон мемлекетінен кейін Қытай мемлекеті болған 2 алтынмен қалған. Өзге спорт түрлерінен де осындай нәтиже күтібек болмады. Сондықтан бүгін президент біразын қамшылай сөйледі. Еліміздің кәсіби спорттағы көрсеткішіне көңілі толмайтынын ашық айтты. Енді спорт саласын реформа күтіп тұр. Ашығын айтуымыз керек. Мемлекеттен бөлініп жатқан қаражат барынша тиімді жұмсалмайды. Мұндай жағдайға жол беруге болмайды. Спорт саласына түбегейлі өзгерістер, яғни реформа қажет. Тиісті министрлік осы мәселені жан-жақты қарап, спортты дамытудың мүлде жаңа жолдарын ұсыну керек. Спортқа бөлінетін қаражаттың қайтарымы жіті бақыланады, қаржыландыру моделі қайта қаралады. Мемлекет басшысы қаржыны негізсіз жұмсау тәжірибесін тоқтату керек деді. Қазынадан ақшалып отырған федерациялар тексеріледі. Қасым-Жомарт Тоқаев туризм және спорт министрлігі мен ұлттық олимпиада комитетінің байланысында сын қалды. Арада үйлесім жоқ, енді бұл мәселе қысқа мерзімде қайта қаралады. Мемлекет бюджетінен қаржы алатын спорт федерацияларының қызметін тексеру керек. Түптеп келгенде, тиісті министрлік негізгі үйлестіруші орган рөлін атқаруға тиіс. Біз дәл осындай жүйе құруымыз қажет. Тағы бір міндет
ұлттық құраманың дайындығын күшейту керек. Атлеттеріміздің жоғары деңгейде дайындалуы үшін енді спорт медицинасы мен фармакология бағытындағы заманауи инфрақұрылымға басымдық беріледі. Бұл жерде ұлттық спорт университеті негізгі рөл атқарады. Сондықтан мемлекет басшысы оның құрылысын жылдамдату керек деді. Ақордадан естіген ақжолтай хабар жаттықтырушылар мен басқа да спорт мамандарының жалақысы өсіп, қосымша әлеуметтік қолдау шаралары қабылданады. Әйтпесе саладан көп кадр кетіп жатыр. Сосын спортқа шетелдіктерді емес, өзіміздің жастарды тартуға басымдық беріледі. Президент үкімет пен әкімдерге дарынды әрі болашағынан зор үміт күттіретін атлеттерге жақсы жағдай жасауға пәрмен берді. У нас достаточно таких ребят, готовых трудиться с полной самоотдачей для достижения. Елімізде үздік нәтижеге қол жеткізу үшін барын салып, еңбек етуге әзір қыз-жігіттер жеткілікті. Легионерлерге ег арта бермей, өзіміздің спортшыларға жол ашуымыз керек. Фаворитизм мен әділетсіздіктің кез келген түріне тосқауыл қойып, іріктеудің ашық және шынайы өткізілуін қамтамасыз ету аса маңызды. Халықаралық жарыстарда ел намысын үздіктердің үздігі ғана қорғауы керек. Отандық спортта әділеттілік қағидаты мен бәсекенің шынайылығы бірінші орында тұруға тиіс. Саладағы біраз кемшілікті айтып, тапсырмасын берген соң мемлекет басшысы бір қатар спортшыға құрмет грамотасын табыстады. Марапатталғандардың бірі 19-шы жазғы Азия ойындарында стенд атудан екі дүркін жеңімпаз болған Әсем Орынбай. Бұл қызымыз мерген атанып, әлемдік рейтингте үздік бестікке кірді. Осы біз барлық күш-жігерімізді еліміздің атын шығаруға жұмсаймыз және де барлық спортшылар атынан келер жылғы олимпиада ойындарында жоғарғы нәтиже көрсету үшін барлық күш саламыз, уәде береміз. Және де құрметті Қасым-Жомарт Кемелұлы, мен осы спорттың арқасында өзімнің болашақ жарымды кездестіріп отырмын. Және де ол да спортшы. Осы қараша айында бізде той болады. Және де сізді біздің тойымыздың қадірлі қонағы болуға шақырамыз. Қытайда көк туымызды көкке көтергендердің және бірі Нұрғанат Әжіханов. Каратэден финалда Иордания спортшысынан басым түсіп, жеңімпаз атанды. Күні кеше біздің мерейіміз өсірсі, бүгін өз мерейі өскен күн. Мен каратэмен 10 жасымнан бері айналысамын. Әлем және Азия чемпионаттарында жүлделі орындарға қол жеткіздім. Токио олимпиадасына қатыстым. Каратэ спорты олимпиада ойындарында алғаш рет Токио олимпиада ойындарында қосылды. Содан бастап елімізде осы спорт түріне қызығушылық артып келе жатқанын байқап отырмыз. Және ол бізге жігер береді. Және жаңа жеңістерге жетуге ынталандырады. Ризабек Айтмұхан да алтын алған азамат. Бірақ бұл жігіт Қытайда емес, 3 апта бұрын Сербияда өткен әлем чемпионатында топ жарды. Осылайша Ризабек еркін күрес бойынша Қазақтан шыққан тұңғыш әлем чемпионы атанып тарихта қалды. Бұл жетістікті жиын барысында мемлекет басшысы да айрықша атап өтті. Палуан енді 97 келіге дейін салмағын өсіріп, Париж олимпиадасына қатыссам дейді. Еркін күрес бұл бұрыннан олимпиадалық программаға кіреді. Осы менің осы 92 келідегі ең үлкен осы әлем бойынша ең үлкен жарысы бұл әлем чемпионаты. Соған қол жеткіздік. Енді біздің келесі мақсатымыз менің салмағымнан бір салмақ жоғары салмаққа өтіп, олимпиада ойындарына лицензия алып, олимпиада ойындарын ұту. Ол үшін ең біріншіден біз өзіміздің физикалық, тактикалық осы әлем чемпионатында болған қателіктерге жұмыс жасаймыз. Осы 97 келіге ауысып, Қазақстан чемпионы атағына ие болу керек. Сосын ғана олимпиадалық іріктеу жарысына барамыз. Ақордадағы бұл марапат спортшыларымызды марқайтпау керек. Себебі қыр астында Париж олимпиадасы тұр. Өткеннен сабақ алып, тыңғылықты дайындалуға қажет. Мемлекет басшысы ел олимпиадаға үміт артып отыр деді. Қорған Қонысбайұлы, Марат Диханбаев, Алмас Омарғалиев, президент телерадио кешенінің көмегімен хабар 24. Туризм және спорт министрлігі, ұлттық олимпиада комитеті және федерациялар арасында үйлесім жоқ. Бұл жайында мемлекет басшысы спортшылармен кездесуінде айтты. Енді алдағы жарыстарда мұндай жағдайға жол бермей, спорт саласына түбегейлі өзгерістер енгізу қажет. Каратэ федерациясының вице-президенті Болат Хавлахат президенттің бүгінгі сынымен Азия ойындарының нәтижесі ұлттық құрама үшін сабақ болды деп санайды. Айтуынша, спорт мектептерінің жұмысына баса мән беру керек. Қазіргі толағайлардың нақты ізбасарлары бар ма, жоқ па, соған назар аудару қажет дейді сала маманы.
Спорт резервтерин жагынан көп көңүл бөлүү керек. Мисалы, спорт мектептери казиргі деңгейде нақты спорттың резервтерін беріп жатыр ма, жоқ па? Әсіресе республикалық спорт мектеп интернаттары. Әсіресе оларға көп сұрау қою керек. Неге десеңіз, біз спорт мектеп интернаттары тек Қазақстан чемпионатында ғана чемпион болған ойлап келетін болса, олар нақты резерв бола алмайды. Қазіргі заманда спорт жасарып кетті. 19, 20, 21 жасында әлем чемпионы, олимпиада чемпионы болып жатыр. Астанада мұсылман ақсақалдар кеңесінің өкілдігі ашылды. Орталық Азияда мұндай өкілдікті ашу туралы ұсынысты әлемдік және дәстүрлі діндер көшбасшыларының 7-ші съезінде Әл-Әзхардың жоғарғы имамы Шейх Ахмет әт-Тайип жасаған болатын. Бастамаға мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев қолдау білдірді. Мұны салтанатты рәсімге қатысқан парламент сенатының төрағасы, әлемдік және дәстүрлі діндер көшбасшылары съезі хатшылығының басшысы Мәулен Әшімбаев айтты. Оның сөзінше, мұсылман ақсақалдар кеңесі барлық діндердің ынтымақтастығын нығайтуды көздейді. Сондай-ақ, бүгін сенат төрағасы Сомая Видявияр университетінің канцлері, индуизм делегациясының басшысы Самир Шантилал Сомаямен екіжақты кездесу өткізді. Орталық Азия мұсылман ақсақалдар кеңесі үшін үлкен маңызға ие аймақ. Халықаралық ұйымның бастамасымен жаһан жұртшылығы арасында бейбітшілікті, дінаралық келісімді нығайту мақсатында Қазақстанда жаңа өкілдік құрылды. Енді қазақ елі рухани құндылықтарды дәріптейтін діни диалог алаңына айналады. Ақсақалдар кеңесі сондай-ақ Қазақстанда Орталық Азияның бақ өкілдерімен форум өткізуді жоспарлап отыр. Бұл басқосу әлем елдерінде діни тұрақтылық пен төзімділікті сақтауға ықпал етеді, дейді мұсылман ақсақалдар кеңесінің бас хатшысы Мұхаммед Әбдел Салам. Мұсылман ақсақалдар кеңесі Орталық Азияның бірнеше мемлекетінде межелі жоспарларын жүзеге асырып жатыр. Оның ішінде өкілдікті ашуда Қазақстанды таңдауымыз бекер емес. Бұл бастама біз үшін стратегиялық маңызға ие. Сондай-ақ Қазақстан руханият пен мәдениеттің қайнаған ортасы, тарихи мұраға бай. 20 жыл бойы бірлескен жұмыстарымыз бұл елдің діни диалог алаңына айналғанын аңғартады. Елде жылу беру маусымы басталды. Дегенмен көптің көңілінде алаң бар. Қыстың көзі қырауда жылусыз қалған екібастұз бен Риддер халқы дайындық барысына күмәнмен қарап отыр. Өзге өңірлердегі ағайында жергілікті атқа мінерлердің жауабына сеніңкіремейді. Бұқараның бұйымтайын мәжіліс депутаттары үкіметте жеткізді. Төменгі палатаның жалпы отырысында жылу электр орталықтарының жай-күйі жан-жақты талқыланды. Жаз бойы мәжіліс депутаттары ел арасына шығып халықпен кездесті. 900 елді мекенге барып 1800-ден астам кездесу өткізді. Бұл жиындарға 43 мың шамасында сайлаушы қатысқан екен. Бұқара тарапынан жайылымдық жер, су тапшылығы, ауыз сумен қамту мәселесімен қатар жылу орталықтарының жай-күйіне қатысты жиі шағым айтылған. Бұл проблеманың қоғамда өткір тұрғанынан болар, мәжілістің жалпы отырысында депутаттар ең алдымен осы мәселені көтерді. Отопительный сезон еще не начался, мы уже видим аварии. Жылу беру маусымы әлі басталған жоқ, бірақ әлден апаттар орын алып жатыр. Жақында Теміртау мен Қарағандыдағы жылу тораптарына бардық. Ашығын айтайық, дайындық барысына көңіліміз толмады. Арселор металға қарасты екінші жылу орталығындағы төртінші қазандықтың жөндеу жұмыстары созылып кетті. Ал жетінші қазандық құрылысы жыл соңында тәмамдалмақ. Сонымен қатар төрт қазандықтың қажетті жабдықтары жеткізілмеген. Бүгінде жылыту маусымына дайындыққа үкімет резервінен Екібастұз, Риддер, Рудный, Степногорск, Көкшетау, Ақтау мен Семей, Павлодар қалаларына 55 миллиард теңге бөлінді. Алайда депутаттардың айтуынша өңірлердегі ахуал күрделі. Во время поездок по регионам Петропавл, Риддер және Екібастұз қалаларындағы кездесулерде тұрғындар жылу орталықтарының жағдайына алаңдайтындарын жеткізді. Бұл мақсатта үкімет резервінен 7 миллиард теңге бөлінгені белгілі. Біз тамыз айында жөндеу жұмыстары айтарлықтай кешігіп жатқанын білдік. Екібастұздағы жылу желілері қыркүйек айындағы қысымды көтере алмай жарылды. Петропавлдағы қазандықтың орталық мұржасы қисық салынды. Қазір өңір тұрғындары қыста жылусыз қаламыз ба деп үрейленіп отыр. Халықтың алаңдауы бекер емес. Өйткені әлі күнге дейін бірқатар аймақта жылу берілмеген. Он сегодня в своем выступлении говорит. Энергетика министрі бүгін немесе ертең басылатын жылу беру маусымына дайынбыз дейді. Риддер, Екібастұз бен Қарағандыда жылу беру маусымы кеше басталып кеткен. Ал солтүстік аймақтарда жылу электр орталықтары әлі іске қосылған жоқ. Басқасын айтпай-ақ қояйын. Жеті өңірдегі 9 жылу электр орталығының халі мүшкіл.
Депутаттар батыстағы энергетикалық қауіпсіздік алаңдаулы. Биыл Маңғыстау атом электр комбинатында бірнеше апат болғаны белгілі. Атырау мен Маңғыстау облыстары жарықсыз қалып, өндіріс ошақтары тоқтады. Апаттан кейін комбинаттан 6,8 миллиард теңге, үкімет резервінен 4,9 миллиард теңге бөлінді. Алайда кәсіпорынның қазіргі жағдайы мәз емес. Республикалық бюджеттің үкімет резервіне бөлінген 4,9 миллиард теңге толық игерілді ме? Игерілмесе, не себептен? Егер маекте тағы да апаттық жағдай орын алатын болса, қуатты қайдан аласыздар? Төртінші сұрақ. Маңғыстаудың жарты қалқын суымен, жылумен және батыс өңірді электр энергиясымен қамтып отырған жаңалауға және жөндеуге жергілікті бюджеттің күші жетпейтін Маңғыстау энергокомбинат республикалық меншікте неге жергілікті меншікке берген дұрыс болды ма? Бұл бір жеке мүддесін ойлап жүрген топтардың жобасы емес пе? Средства еще не полностью освоены. Қаржы толық игерілген жоқ. Бірінші орталық қазір дайын. Екінші орталықтағы жұмыстар 30-шы қазанда аяқталуы тиіс. Батыс өңірінің энергетикалық қауіпсіздігіне келер болсақ, бүгінде кешенді іс-шаралар қолға алынды. Соның аясында ұлттық электр желісі күшейтіледі. Нәтижесінде электр тасымалдау қуаты 100 мегаваттқа артады. Ал комбинаттың келешегі алдағы уақытта айқындалады. Маек Қаз атом өнеркәсіп компаниясын IPO-ға дайындау барысында жергілікті әкімдікке берілген еді. Енді әкімдіктің ұсынысына сәйкес шешім қабылданады. Қыс қарастында елдегі жылу электр орталықтарының орташа тозу деңгейі 66%, тіпті 90%-дан асып өлместің күнін көріп отырғандар да бар. Үкімет саланың ауған жүгін түзеуге тырысуда. Инвестиция тартып, арнайы бағдарламасын қабылдады. Нәтижесін уақыт көрсетеді. Нұрхан Атқанапия, Наурызбай Құрманғазы, Хабар 24. Еуропалық одақ палестиналықтарға қаржылай қолдау көрсетуді жалғастыра береді. Ал Израиль қорғануға құқылы болғанымен халықаралық және гуманитарлық құқықтарды сақтауға тиіс. Бұл туралы Еуроодақ дипломатиясының басшысы Жозеп Борелл Аманда өткен кәрі құрлық елдері сыртқы істер министрлерінің кездесуінде мәлімдеді. Омандағы басқосу таяу шығыстағы ахуалдың күрт шиеленісіне байланысты шұғыл ұйымдастырылған. Кездесуде талқыланған басты мәселе аймақтағы қарулы қақтығыс пен гуманитарлық ахуал болды. Еуроодақтың сыртқы саясат басшысы Жозеп Борелл Израиль өзінің қорғауға құқылы болғанымен Газа секторын оқшаулау халықаралық тәртіпке қайшы екенін атап өтті. Ресми Тель-Авив Хамас шабуылынан кейін өңірге су, жанармай және азық-түлік жеткізуді тоқтататынын мәлімдеген еді. Газадағы құрбандар саны әлі өсіп жатыр. 150 мың палестиналық бас сауғалауға мәжбүр. Гуманитарлық жағдай өте ауыр. Сондықтан көмек көлемін азайтпай, керісінше еселеп арттыруымыз керек. Палестиналықтарды террорист деп атауға мүлде болмайды. Оларды жаппай жазалау әділетсіздік. Сондай-ақ бұл біздің және барша әлемнің мүддесіне қайшы келеді. Осының алдында көршілестік саясаты және кеңейту мәселе жөніндегі еурокомиссар Оливер Вархели Еуроодақ Палестина билігіне қаржылай көмек беруді дереу тоқтатады деп мәлімдеп, әлемді дүрліктірген еді. Оның бұл сөзін Бельгия, Испания, Ирландия мен Люксембург өкілдері қатты сынға алды. Омандағы кездесуде Еуроодақ сыртқы істер министрлері Палестина халқына қолдауды үзбейтін ресми жария етті. Еуроодақ елдерінің басым бөлігі Палестина әкімшілігіне көмегімізді үзбей жалғастыра беруіміз керек деген пікірді ұстанады. Оларға аударылуға тиіс төлемдерді кешіктіруге болмайды. Жозеп Борелл Еуроодақ Палестинаға қатысты тек кейбір жобаларды ғана қайта қарайтынын жеткізді. Дәурен Ақашұлы, Ернат Мелісұлы, Жанат Эрнст, Хабар 24. Жалғастырамыз. Ертіс кенішінде топырақ басып қалған екінші жұмысшы шахтадан шығарылды. Оны апат медицинасының дәрігерлері қарсы алып, алғашқы көмек көрсетті. Қазір ол Глубокий аудандық ауруханасына жеткізілді. Үйіндісінен қазып алынғанмен оны жер бетіне бірден көтеру мүмкін болмаған. Себебі аяғын темір қысып қалған. Оқиға бүгін таңғы сағат 4:00-де болды. Үңгушілер жұмыс істеп жатқан жер опырылып, екі жұмысшы үйіндісінде қалған. Қазір апаттың себебі тексеріліп жатыр. Қарағанды облысының Ахмет ауылында үй құстары арасында Ньюкасл ауруы өршіп, елді мекенде карантин жарайланды. Осы себепті тауық еті мен жұмыртқасын пайдалану мен сатуға шектеу қойылды. Ауыл ішінде қазан айынан бері 220-дан астам тауық қырылып қалды. Құс өлекселері мен мал қорымына тасталды. Мамандардың айтуынша оларға өтемақы төленбейді. Тек сауықтыру жұмыстары ғана бюджеттен өтіледі. Ауыл аумағында тіркелген 16 мың құс вакциналаудан өтеді. Карантин зарарсыздандыру шаралары аяқталған соң 30 күннен кейін алынады. Бүгінгі күнге өлім жітім тіркелу тоқталды. Екінші қазан ғой соңғы өлім жітім тіркелген. Жабайы
kustardan. Jogat Newcastle avru, virüstü avru. Adamın den sağlığında ziyan yok. Bu kustardan arasında öte jeti ötüğü mümkün. Sonunda ölüm jitim köp uşaydı. Күзгі жиын терім диқандар үшін оңайға соқпады. Кей аймақтарда толассыз жауған жаңбыр салдарынан бидай сапасы нашарлап кеткен. Қазір 14 гектардан астам егін орылды. Ендігі кезекте шаруаларға қандай көмек көрсетіледі? Жалпы астық сапасы қандай? Осы және өзге де сауалдарға тілшіміз Әл-Фараби серігіп жауап іздеген еді. Бейнематериалға зер салайық. Солтүстік Қазақстан, Ақмола және Қостанай облыстарында нөсер жауын 20 күнге созылды. Бұл өз кезегінде бидай сапасына айтарлықтай әсер еткен. Петропавл элеваторы күзге жиын терім басталғалы 30 мың тонна астық қабылдады. Оның тек 25%-ның ғана сапасы жоғары. Качество пшеницы ухудшилось. Бидай сапасы нашарлады. Негізінен 5-ші сыныпты бидайлар құстарға жем шөп ретінде пайдаланылады. 4-ші сыныпты бидайлар азық түлікке қолданылады. Оны экспорттаймыз. Лабораторияға соңғы 9 айдың ішінде 600 сынама келіп түскен, оның 300-і биылғы астықтың өнімі. Бірінші кезекте мамандар астық сынамаларын тіркеуден өткізеді, одан кейін тексеру үлгілеріне бөліп, ары қарай сапа көрсеткіштері бойынша зерттеулер жүргізеді. Астық егуден көшбасшы саналатын үш аймақтан зерттеуге 300 сынама жіберілген. Нәтижесінде 70%-ның сапасы төмен екені анықталды. При этом сапа жағынан ешқандай сынапқа шатпайтын бидайдың қамырлығы 30-40%-ға дейін жетеді. Егер оны элеваторларда сақталған былтырғы астықпен араластырса, сапасы едәуір артады. Аграрлық салада көп жылдық тәжірибесі бар сарапшының айтуынша 4-ші сыныпты бидайдың өзіне нан дайындауға болады. Ауа райының қолайсыздығына байланысты сапаның өзгеріп тұруы заңды. Бидай бітік шығуы үшін жыл сайын жаңа тұқым егіп, тыңайтқыштарды пайдалана отыру керек дейді маман. Ауыл шаруашылығының өнімі ең бірінші сұраныс жасайтын бұл өзіміздің мемлекеттің тұрғындары азаматтары. Сондықтан оның бағасы, мысалы, нарық бағасы осындай екенде көтере беруге болмайды. Сондықтан мемлекет қатты реттейді бағасын. Министрлік шығынға шыраған диқандарға қолдау көрсетіледі деп сендіріп отыр. Әзірге шаруаларға астықты кептіру үшін арзандатылған дизель отыны бөлінген. Уборка сейчас еще идет. Күзгі жиын терім әлі жүріп жатыр. Бүгінгі күні кәсіпорындар 2 миллион тонна астық қабылдаған, соның 70%-ы 3-ші сыныпты құрап отыр. Яғни, сапасы жақсы. Азық-түлік корпорациясы ауыл шаруашылығы тауарын өндірушілер мен өнімдерді тікелей сатып алу мақсатында бюджеттен 30 миллиард теңге бөлінеді. Фермерлерді алаңдатқан тағы бір мәселе өнімге деген сұраныстың азаюы. Өйткені көрші елдерден жеткізілген бидайдың бағасы арзан. Дегенмен салаға жауаптылар алаңдауға себеп жоқ дейді. Басқа мемлекеттерден теміржол, автокөлікпен тасымалданатын бидайға тыйым салыныпты. Әл-Фараби Серігов, Мейрам Жүнісов, Серік Қоңырбаев, Арман Ақшабаев, Хабар 24. Қазақстанда 300-ден астам медициналық нысан салынып жатыр. Оның басым бөлігі ауылдарда бой көтереді. Кешенді жоспар аясында Қызылорда облысының 27 елді мекенінде емхана мәселесі шешімін табады. Арал ауданының Шалғайындағы 30-ға жуық түтіні бар жалғыз ағым станциясына биыл жаңа медициналық бекет салынды. Бұған дейін ауылдықтар аудан орталығына қатынауға мәжбүр болды. Жыл соңына дейін ауданда тағы 2 ауылдық дәрігерлік амбулаторияның құрылысы аяқталады. Бұл нысандар Бөген және Қызылжар елді мекендерінен ашылады. 24-ші жылға жоспарланып отқан 2 құрылыс бар. Аудандық аурухананың жанынан ол Жапсаржай. Жапсаржайда біз кардиологиялық және нейрореабилитациялық бөлімшелер ашылу жоспарлануда. Сонымен қатар магнитті резонанс томография аппаратын құру және ангиограф аппаратын орнату. Бұл құрылғыларды орнатылған жағдайда халық сол тексерулерден өту үшін сонда емдік алу үшін ол облыс орталығына баруды қажет етпейді. Жетісу облысында су тасқынынан зардап шеккен отбасыларға үй берілді. Ескелді ауданында тамыз айында қатты нөсер салдарынан өзен суы тасып 22 үй тұруға жарамсыз болып қалған. Осы оқиғаға байланысты арнайы комиссия құрылып, Абай, Ешкөлме және кірпіш зауыты елді мекендері бойынша 67 шаңыраққа жөндеу жұмыстары қажет деген шешім шығарды. Бұл мақсатқа жергілікті қазынадан 187 миллион теңге бөлінді. Ал 22 отбасыға аудан орталығы Қарабұлақ ауылынан баспана алуға 217 миллион теңге қаралып игерілді. Соның арқасында тұрғындар күн суытпай қоныс тойын жасады. Жылап, сықтап, қалай болады деп, мына қыстың келетіні мынау деп кәдімгілей алаңдадық семьямызбен. Үйіміз деген кен, жылы үйіміз, ауламыз да кен. Әрқайсына кеткен шығын, қанша шығын,
үйге қандай ремонт керек, қандай жұмыс жасау керек, соған байланысты қаражаттар бөлініп, олардың өздерінің шоттарына аударылып, ол беріліп тастады. Әзірге осы жаңалық күтіңіз.